бастапқы мақсат осы балаларға көрсету болғандықтан мен сүрінде балалардың тілінің жанрын ұстанамын. Сондықтан да балалар, сендер сәлеметсіңдер ме балалар? Сендер мына тамақты білесіңдер ме? Мына тамақтың түрі қандай тамақ? А? Қалай мына? Бес бармақ. Иә, дұрыс айтасыңдар. Ал мына тамақты білесіңдер ме балалар? Мына тамақ қандай тамақ? А? Сірне, иә? Ол біздің Қазақ халқының негізгі ұлттық тағамы болып табылады. Тек қазақтар бұны ет, ет табақ немесе ет асу деп айтады екенбіз. Әнді құшқыр ма? What about his name? Steven? Your name is Steven? No. What's your name? Adam? No. Josh? No. Jonathan? No. Hey. Hey, Jonathan. What's that? What is that? I'm not Jonathan again. Oh, what's your name? I'm Element. Element? Yeah, Yep. Dimish, right? Dimish? Dimish? His name is Dimish, right? Yeah. Dimish. No, Dimash. How do you like that? Dimash. Oh, Dimash. You know my name. Steven, right? No. You like it? You like it? I drink this in my heart. Yes, drink it, please. Shpushkan, shpushkan. Dandema, dandema? Dandema? Is it delicious? Dandema? Hey, how do you like it? Good? Hey, Daima. How do you like it? Good? Oh, really? Like, I think it's like goat cheese. So you saying you don't like it? Say something. Like, peace. Do you like it? What do you like? Drink it. I demand. Емпенің қаласын дастархан мұқайлық беріп отбасына мереке берсін. Бүгінгі мирас жаңағы ұйымдастырғандарға көп көп рахмет. Барлықтарыңызға бақыт болыңыздар. Алдыңғы мақсаттарға жеткізіңіздер. This is for small shots. Shots. Is it like a... What's the name of the thing? This is Kazakh what's National... Tequila. Tequila, alright. Kazakh National Tequila. Oh, thanks, Steven. Appreciate it. All shots. Hey, Jordan. What do you say? Me? What's going on, pals? ¿Qué está pasando, amigo? Steven, what do you feel? Huh? You feel like... I feel so romantic. Құрмет достар, бәріңізге сәлем. Міне бүгінгі Қазақ Кузейне көптеген қазақ азаматтар келді. Бәріне салт дәстүрлерді түсіндіріп, ол кімдерге түсіндіріп десеңіз, ол ақ шелілеріміз, ол өзіміздің кішкентай сәбилеріміз.
Ақшерінде Бостон қаласында көп деген қазақ азаматтарының балдары, сәбилері, кішкентай кезінен өскен сайын олардың тілдері, және де олардың сөйлеу жақтары кішкене ақш азаматтарына ұқсастырып бара жатырғаннан кейін біз соған кішкене көңіл бөліп, сол американ болмасын, қазақ өзінің рухани ұстасын, салт-дәстүрін білсін деп осындай арнайы біз кузен істейміз. Сол үшін осы видео сіздерге ұнаса, үлкен бағыт беріңіздер. Сіздермен болған мен Баяқшы Мақша.